Бұл құрсайлықтар 2500 шаңырақтың ортақ проблемасымен көшеге шықты. Халықтың айтуынша, 10 жыл бұрын өз күшімен тартылған электр желісіндегі қуат халық саны көбейген сайын азайып барады. Үй техникасы қосылмайтын қуат үшін тіпті қымбат тариф төлеуге мәжбүр. Ал проблемамен жіті таныс жергілікті билік өкілдері бірнеше жылдан бері әнімінімен келе жатқанын айтады. Осы кішкентай ғана Құрсай мөлтек ауданының өзінде бізде 5-6 монополист бар. Әр монополистің өзінің тарифі, өзінің жанында шарт қойған заңы бар. Сол заңға бағынбастан айтылған күніне уақытын ақшасын төлемесе келеді де қиып кетеді себепті. Жаңа үйлерге 100 мың теңге. На самом деле трансформатор максимально ол жерде положено, мысалы әр трансформатордың өзінің ограничениесі бар. Мысалы 70 үйлік па, 80 үйлік па, бізде уже одан асып кеткен. 220 жаңа вольт деген ол бізде жоқ нәрсе. Бізде максимум 150-170. Одан ағар содан жанды телевизорларымыздың күйіп кеп кетіп отқан себебі де сол, жанды халал дегенімізді тартамай атқанда сол кондиционерлер вообще істемейді. Жанды специально жанды стабилизатор болмаса біз кондиционерді қоса алмаймыз. Ол да тартамайды оның өзі, стабилизатордың өзі. Енді біз отсталый болып кеттік қой. Ана қалада тұр, қалаға қараймыз. Қалада тұр деген не аты бар бұның? Ешқандай аты жоқ. Бір айтып ұмыт қалып кеткен ауылымыз ғой біз. Кәмшет Әкешева Құрсайда 10 жылдан бері тұрады. Тоңазытқыш желдеткіші күйіп кеткен ол, бұл техникалардың қосылуы үшін электр қуаты тым аз екенін айтады. Тіпті қос-қостап алған электр қуатын тұрақтандырғыш құралында қосуға мүмкін емес екенін айтады. Нан бәрі жанды. Тартпайды. 2015-тен бері қарай өте төмен болғандықтан мен мынаны алдым. Бірінші, тартпағаннан кейін мынаны алдым счетчикке дейінгі да. Мынаны 30 мың қалды, мынаны 15 мың қалды, мыналардың бәрі міне күйге, мынаның бәрі пробкалар, бәрі не істеймін, кім төлейді бұның бәрін? Маған кім төлейді? Мен қазір жұмыс жасап жатқан жоқпын, мен светім тұрым мынау. Далада тұр, холодильниктерімді шығарып қойғанмын да, расында. Мынаның бәрін кім төлейді ал үкімет? Білмеймін, құрғақ ауызбен істеп кетіп жатыр әкімдер. Ал Абай аудандық әкімдігінің өкілдері мемлекет тарапынан жаңа желі тарту үшін жобаның дайын болғанын айтады. Және бұл үшін 600 миллион қаржы қажет дейді. Ал проблеманың сағыздай созылуының өзіндік себебі бар көрінеді. Оның ең алғашқысы Сайрамнан қосылған қосымша 1000 үй. Бұл елді жобаның негізгі кешігу себебі бұл бізді енді жаңағы точка подключения дейміз қосу. Оны ертең қосуымыз керек, жарық беруіміз керек. Жобаға бойынша жүргізгеннен кейін электр желілері жүргізгеннен кейін оны мынау Ақтастар бізде орталық үлкен электр желісі таратын орталығы бар. Былайша айтқанда подстанция бар. Сол подстанцияға қосу жөнінде жобаға енгізілген. Ал енді өздеріңіз білесіз, сол Ақтас елді мекенінен мына Құрсай елді мекенінің ортасында үлкен магистралдық мұнай құбыры жатыр. Осы мұнай құбыры мекемесінен соның өткізу сол жол сол аймақтан өткізу үшін сол аталған мекемемен келісім алып мәселесі кішкене кешеуілдеді. Сұхбат барысында билік өкілдері 1-2 айда қалалық әкімдіктен қаржы бөлінуін сұрайтынын айтады. Ал құрсайлықтарға берген жазбаша жауабында 2018-2000 жылдарға арналған қаржы бюджетіне ұсынылатыны жазылған. Асқар Сәтбаев, Марат Дәулетов, Ербол Махашев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.